12 айдың 12-сінен 12 айдың 22-сіне дейін барлық туыс туғандарыңызбен болған өкпе, араздық болған болса, жоғарғысын елге, төменгісін селге жіберіп, ай мен күн теңелген күні жақсылықпен жаңа жылға кіретін болыңыздар. Мінекей бұл байғыз, құс төресі байғыз философиясы деп айталамын. Өйткені қадим заманда құс төресі байғыздың өзі бүкіл құстарды өлім аузынан алып қалған. Бүкіл құстардың тұмсығы тесілген кезде байғыздың тұмсығы тесілмей қалған. Себебі ол кезде ол патшағзам мен есеп шығарып жатырған едім дейді. Сен неге келмедің дегенде. Дүниеде ер көп пе, әйел көп пе деп, дүниеде өлі көп пе, тірі көп пе деп дейді. Сонда қайсы көп екен дегенде, дүниеде өлі көп екен дейді. Түске дейін ұйықтаған адамды өлі қатарына есептегенімде, онда дүниеде өлі көп екен дейді. Ал енді әйел көп па, ер көп пе дегенде, әйелдің сөзіне ерген ер адамды да әйелге қосқанымда дүниеде әйел көп екен деген. Мінекей жарқырап жаңа жылымыз келе жатыр. Бірге туған бірге өледі деген бар. Қан жалмасып, шу жалмасып, бір атадан туғаннан кейін қосайыл мықты болғанмен құйысқанға жетпейді. Мың досың бірге болғанмен туысқанға жетпейді. Бәрін айт та бірін айт. Ең биік нәрсе не дегенде, босағадан биік тау жоқ. Туысыңның босағасын аттай алмай жүргеннен артық қорлық жоқ. Сіз туысыңызды жамандағанда, сізге ешкім жақсы туысын әкеп бермейді. Өз-өзін сыйласа, жат жанынан түңіледі деген. Енді бір қыстырма бір әңгіме айта кетейін. Кезінде бір керемет ақылды адам болыпты. Сосын о заманда бәңкеге қоятын ақшасын әлгі кәрияға бір адам аманаттап, сіз менің мына ақшамды сақтап беріңізші деген. Сосын әгі кәрия айтқан, сен келгенше мен өліп қалатын болсам, зиратымның басына барып, 3 рет айғайласаң, мен жауап беріп тауып берем деген. Сосын қайтадан әгі саудагер айналып келсе, шынында әлгі қария өлген екен. Содан кейін әгі жерге келгеннен кейін 3 рет айғайлағанда шынында алтын күмісінің қайда тұрғанын айтып береді. Артынан сіз қайдасыз, әзір қайдасыз, жұмақта жүрген шығарсыз дегенде, жоқ, мен тозақ отына өртеніп жатырмын депті. Бүкіл елге адал едіңіз, сіз не үшін тозақ отына күйдіңіз ақсақал деп айғайлапты жанұшырда. Сол кезде айтыпты, бірге туған бір қарындасым бар еді, соны өмірімді бір рет іздемеппін, кіндік қаны атып жатыр депті. Мінекей біз жақынымыздың, маңайымыздағы адамдардың қадірін білейік ағайын. Өзін өзі сыйласа, жат жанынан түңіледі деген. Жақынымызға жаудай болмай, қайда таудай болып, бау бақша баудай болып көрінейік.